Шымкентте басқарма басшысы пара алды деген күдікпен ұсталды. Бұл туралы сыбайлас жемқорлыққа қарсы іс-қимыл агенттігінің өкілдері хабарлады. Қалалық мәдениет, тілдерді дамыту және архивтер басқармасының басшысы қарамағындағы қызметкерлерден еңбек шартын ұзартуға 1 миллион теңге көлемінде қаржы талап етіп қамқорлық танытпақ болған. Әзірге тергеу мүддесіне сай өзге мәлімет жарияланбады. Сотқа дейінгі тергеу амалдары жүргізілуде. Департамент Шымкент қаласы мәдениет тілдерді дамыту және мұрағаттар басқармасы басшысының заңсыз әрекетін жолын кесті. Ол өзінің қарамағындағы қызметкерінің еңбек шартын ұзартқаны үшін және қызметтегі жалпы қамқорлығы үшін 1 миллион теңге көлемінде пара алды деп күдіктелуде.